Так прям упала, так говорю, моя заменюшка. Украин әскері екі ай тоқтаусыз ұрыстан соң Харьков маңындағы бірнеше ауылды орыс әскерінен қайтарып алды. Ауыр шайқастан үйлер түгел қираған. Майданның басқа шебінде өзгеріс аз. Үш апта бұрын басталған Донбас үшін ұрыста әзірге жеңімпаз тарап байқалмайды. Уже нам допомагает оружие. Танкіге қарсы қару жақсы көмектесіп жатыр. Мемлекет бізді сонымен көбірек жабдықтап отырса дейміз. Оларды нақты мақсаты бойынша қолданып жатырмыз. Көріп отырсыздар, нәтиже бар. Көбірек қару болса, көбірек нәтиже де болады. Как бачите, результаты у нас есть. Будет оружие, будет еще больше. Екі айда АКШ Украинаға құны 3,5 миллиард доллардан асатын 5000-нан астам танкіге қарсы қару мен басқа да әскери техника берген. 11 мамырда Вашингтон тағы 40 миллиард доллар көмек беруді мақұлдады. Батыс барлаушылары Ресей армиясы қолда бар танкісінің 4-тен 1-ін жоғалтты дейді, бірақ соғыс жақында тоқтамайтынға ұқсайды. Even if they are successful, we are not confident that the fight in the Donbass. Ресейліктер Донбасста жеңіске жетсе де, соғыс мұнымен тоқтайтынына сенім аз. Президент Путин Украинамен ұзақ уақыт соғысуға дайындалып отыр деп ойлаймыз. Оның негізгі мақсаты Донбас аумағынан да ар жату ықтимал. Ура! Ресей президенті Владимир Путин 9 мамырда көбі күткенде Украинаға ресми түрде соғыс ашпады. Елде әскери режим жариялап, халықты соғысқа шақырмады. Кремль әдеттегіше әскери операция ойдағыдай өтіп жатыр дейді. Ал Украинаны батыспен бірігіп, Ресейге қарсы био қару дайындап жатыр деп айыптайды. Если вы озабочены перспективой войны в Европе. Егер Европада соғыс өршуі мүмкін деп қорқсаңыз, ескерте кетейін, біз мұны мүлде қаламаймыз. Бірақ мынаны да естен шығармасаңыздар. Батыстың өзі үнемі бұлтартпастан Ресейді жеңуіміз керек дейді. Нанести России поражение. Батыс болса соғыс ұзарған сайын жұмыла түсті. Екі ғасыр бейтарап болған Швеция мен 80 жыл бойы әскери одаққа қосылмаған Финляндия осы жазда НАТО-ға қосылмақ. Бұл шешімді ел басшылары Ресей агрессиясының алдын алу деп түсіндіреді. And what happened in 24th? 24 ақпанда басталып, қазірге дейін жалғасып жатқан Ресейдің Украинаға қарсы соғысы жағдайды өзгертті. Олар көрші мемлекетке шабуылдауы мүмкін. Егер Ресей не үшін НАТО-ға мүше болғанымызды сұраса, бұған сен себепкерсің, айнаға қара деп жауап беремін. Look at the mirror. Батыс екі айда Ресейге 6 рет санкция салса да, Мәскеу Еуропаның газбен бопсалап отыр. Қазір Путин әскерінің қолында ірі қалалардан Херсон мен Мариуполь бар. Ресей жерді басып алмаймыз десе де, Херсондағы уақытша билік Ресейге қосылуға ниет білдірді. Ресейліктер қалған қалаларды тоқтаусыз атқылап жатыр. Біріккен ұлттар ұйымының дерегінше қазірге дейін 3500-ге жуық бейбіт тұрғынның өлімі тіркелді. Елден босқандардың саны 6 миллионға жақындады. Заңғар Омар, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс.